Өңірде шағын және орта бизнес субъектілерінің саны артты, ал бұл елдің экономикалық көрсеткіштерінің өсуіне еңбек етемін деген жандар үшін жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді. Аймақ бойынша бүгінде 43 мың нысан жұмыс істеп тұр. Солардың бірінде облыс әкімі Ғали Есқалиев болып, даму қарқынын қадағалады. 2017 жылы құрылған Евразиан Тренд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бульмералық есіктердің 20 түрін шығарады. Егер алғашқы жылдары дайын өнім облыс аумағында ғана сатылса, қазір ауқымы кеңейіп, тауар Қазақстанның барлық дерлік өңірлеріне жөнелтіледі. 80-ге жуық жұмысшы тәулігіне 200 есік дайындауға қауқарлы. Шикізат көршілес және Еуропа елдерінен әкелінеді. Ол үшін арнайы келісімшарттар жасалған. Зиян заттар жоқ па ішінде? Жоқ, ондай ештеңе жоқ. А клей қандай мында? Клей енді оны основысын білмеймін енді өздері жаңағыдай, но экологический бай, енді таза сертификаттар бар, да? Бәрі бар, иә. Осы қандай шикізат алып келесіз? Шикізат осы ағаш әкелеміз, сосын плитный материал. Кәсіпкер өз бизнесін дамыту үшін өндіріс бағдарламасын пайдаланған, 4% несие алып, даму қорының қолдауына ие болды. Бүгінде жергілікті өнім жоғары сұранысқа ие, сондықтан өндіріс көлемін айына 10 мың есікке дейін ұлғайтуға мүмкіндік мол. Бүгінде қосымша заманауи қондырғылар сатып алынды, алайда мәселе де жоқ емес, дейді Биболат Хайрушев. Бүгінгі күнде біз осы жаңағындай жалғалып отырған жаңағындай площадьтарда отырып, территориясында арендодательдің жаңағындай жалпы үкіметтен біз күтетініміз енді жаңағындай бір көмек күтетініміз жаңағындай жер мәселесі, бір жер тапшылық болып тұр, бір жер болса коммуникациясымен жаңағындай керек нелермен жабдықтармен біз әрине ары қарай бір дамып жаңағындай өсіп өзіміз жаңағындай предприятиемізді дамыта берейік. Ал осыдан бір ай бұрын облыс нарығында қуаттылығы тәулігіне 116 тоннаны құрайтын сүт өңдеу зауытының өнімдері пайда болды. Урал Стрейт Компани жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алған жобаның құны 1 миллиард теңге. Зауыт Белоруссиядан әкелінген құрғақ ұнтақтан сүт шығарады. Бір жылға есептелген алғашқы кезеңде арнайы цехтарда 30 адам еңбек етеді. Кәсіпорын толық қуатына шыққан кезде тағы 100 жұмысшы тұрақты жұмыспен қамтылады. Мамандар енді мұнда өте аз. Осындағы жергілікті жас жігіттерді үйретіп жатырмыз асылмен. Барлығын сол тетрапактың технологиясы бойынша. Құрғақ сүттен кәдімгі шетін сүт шығарамыз. Құрғақ сүт, сүт майын және де қосылатын қоспалар бар, соларды қосып, араластырып, кәдімгі шетін сүт шығарамыз. Сақтау мерзімі 6 ай. 6 ай бойы 25 градус температурада сақтауға болады. Болашақта ауқымымызды кеңейткіміз келеді. Ол үшін сүт қабылдау орнын ашуға жет. Сол кезде ірімші, қаймақ, балмұздақ дайындай аламыз. Зорки Луг атымен танымал өнімдеріміз 5 жылдан бері көптеген дүкен сөрелерінде қол жетімді. Сұраныста жоғары. Қазір Уральская тауар белгісі тіркеуден өтіп жатыр. Бұл табиғи сүт негізінде жасалады. Кәсіпкер даму қоры акционерлік қоғамы арқылы бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша жоба құнының 30% көлеміндегі қаржылық қолдауға ие болды. Өңір басшысы жаңа нысанның мүмкіндіктерімен танысып, құрылтайшымен әңгімелесті. База есть. Ауқымды кеңейту үшін барлық мүмкіндік бар. Арнайы база бар, инфрақұрылымдық желілер тартылған, қондырғылардың барлығын жаңартамыз. Жоба жасақталды. Қосымша цех салу үшін де орын қарастырылған. Болашақта іске кірісеміз. Өз кезегінде Ғали Есқалиев мемлекет бизнес саласына қашанда жан жақты қолдау көрсететінін жеткізді. Мұсырамрат Алмасадиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.